Сау бол, 100 жаса. Осындай оранмен қалалық емханалардың арасында денсаулық фестивалі өтті. Шар аясында толағай отбасылық сайысы ұйымдастырылды. Жарысқа 6 команда қатысып, түрлі кезең бойынша сынға түсті. Толығырақ келесі бейнематериалда. Шараның мақсаты салауатты өмір салтын насихаттау, халықтың спортқа деген құлшынысын арттырып, белсенді қоғамдық қалыптастыру болып табылады. Фестиваль аясында алдымен балалар арасында шағын футболдан жарыс өтті. Тұрғындармен тыныс алу жаттығулары жасалды. Бұл фестивальді ұйымдастырушы денсаулық сақтау басқармасы және Батыс қамқор жастар қоғамдық бірлестігі ұйымдастырып жатыр. Енді өздеріңіз көріп отырсыз, әртүрлі спорттық сайыстар. Енді бұл салауатты өмір салтын насихаттау бағытында жасалып жатырған денсаулық фестивалі, ол жылма-жыл өтіп тұратын шара. Енді осылардың бәрі жаңағы жастарды жалпы спортқа деген қызығушылығын арттыру, жаңағыдай салауатты өмір салтын ұстану деген сияқты мәселелерді насихаттау және соны үлгі ретінде көрсету бағытында жасалып жатқан фестиваль. Қалалық емханалардың емделуші отбасылары арасында өткен толағай сайысына 6 команда қатысты. Олар бірнеше эстафеталық кезеңдерде бақ сынап, спортқа деген бейімі мен ептіліктерін байқатты. Фестивальдар отбасындағы үлкен сондай құндылықтарды арттыратын, балалардың физикалық денсаулығын, физикалық әл-ауқатын арттыруда осындай көптеген фестивальдар ұйымдастырылып, облыс деңгейінде қаламызда осылай облыс деңгейінде өте берсекен дейміз. Біз өзіміз осы фестивальға қатысқанымызға өте қуаныштымыз. Денсаулық фестивалі аясында ұйымдастырылған шараға дәрігерлер де атсалысты. Олар тұрғындардың қан қысымын өлшеп кеңестер берді. Ажар Гүләлиева, Асланбек Саламатов, Алихан Исқазиев, Ақжайық ақпарат.